Жанар Акаев, там бір ой айтты, мен ашану бір оқыған айттым келеді, еш кім білмейді. Айгүл өкөз, мен аялым өкөз ғана білеміз. Маға ұлам әлі келеді, айын екі жолын жолықтырады. Шуатан байықтың аялын таныт елек, тойда шоғылтық жерек. Ошоға бір чығы көрбеймін бүді. Мен жоқ, болбайды деп айтады. Қор болбайды, сұран байды, амасағамайды. Деп болбайды. Анаң қайра-қарелі сұрайды. Қарасам, арықтап жүдеп кеткен, әмейлі майтыс айтып көрсін. Ана айтып көр деді. Анаң телефондан сөйлесіп көрді. Телефондан сөйлескенде, аял айтты, біз айтпадық бәле. Мойнын алса, штраф менен шығарып жөребіз де. Мойнын алмай атпайбы. Деп айтты. Шын еле адвокат арқылы маған мұрына шындай сұныш түшкен. Мойын өйіп болып қалған еле, 60 партия үштер түрді келек десеңіз штраф менен. Азыр шығып жүрмейбі, фамилияларын айтпайып. Шығарып жөребіз депті. Мен мойын жоқ нәрсені мойынға өмір бойы өзім осыған қарсы күрестім. Анан шыққаннан гөрі мен елім ішенсін, түрмеде отырсам деле маған болады. Деп ішімнен ойладым, бірақ аяғымды сындады. Сынады. Мақұл. Ошентсем қандай болып? Бірақ жоқ болмайды деді. Мен Венадан ұшып атқанда 3-4 адам зона қылып келсем қамайды екен деп шығып айтты. Алардың мақсаты біреу ғана болған. Мен қорқып келмей қалсам ат өшеді. Бақылдаған текені су кешкенде көреміз деп ба деп жіберді. Деп айтты. Ошол мақал, бұл Қырғыздың байыпты мақалы да, ошол мақал именно мен үшін айтылғандай болып, маған түрлі жармасқан. Андайға мен жол берсем, балдарымның ғана емес, құрметті жерлестер, сіздердің де жүзіңе жарық болмақ емес. Таласқа барсаңдар, басқаға барсаңдар деп айтма. Қаяқтан? Ақман, Базақорған, деп.